енді жаңағы менде қандай да бір зат бар дегенді айтуға көмектескен осы have-тің басқа бір түрі бар мынандай. Е? Мысалы үшін I have a car деп айтып па? I have a car, менде көлік бар деп па? Тура осыны басқаша түрде айтып алады. I have got a car. Менде машина бар. Ешқандай өзгешелік жоқ. Тек қана have-тан кейін got дегенді жаздық. I have got a car. Қысқарған түрі I've got a car. I've got a car. They have a house. Оларда үй бар. House. Келесі басқаша түрі they have got a house. Егер де сіз өз бетіңізбен дайындалып жүрсеңіз, кейбір оқулықтардан, кейбір кітаптардан осы форманды кездестіруіңіз мүмкін. Have got деген. Have got деген. Бұл не деп шатаспасын, бұл тура мына I have a car-ның баламасы. Тек қана got-ты қосамыз. I have got a car. They have got a house. They've got a house қысқарған түрі. They've got a house қысқарған түрі. Ұзын түрі. They have got a house. Бұл күнделікті тілде қолданылатын сөз. Бұны жаңағы ресми хаттарда, ресми құжаттарда have got-ты жазуға болмайды. Ресми құжаттарда, іскери хаттарда have-ты жазамыз. Бұл сол сіздерге ақпарат үшін айтып жатырмын. Келесі қайталап өтетін бір жағдай, жаңа басында да айтып кеттім. To be деген етістіктің соншалықты әртүрлілігі. Әртүрлілігі. Оғанға дейін мен бұның to be-дің жаңағы мамандықтың түрін білдіретінін, өзіңіздің қай жерде тұрғаныңызды, жүргеніңізді, отырғаныңызды білдіретінін айтқан болатынмын. I'm a student. Мен студентпін. He is a doctor. Ол дәрігер. We are at home. Біз үйдеміз. She is at school. She is at school. Ол мектепте. Енді бұл жаңағы осыдан бір 2-3 минут бұрын айтып өткенінде адамның көңіл күйін білдіреді. Мысал үшін, I'm happy. Мен бақыттымын. Енді қоямыз to be-дің формасы. He is sad. Ол көңілсіз. Мынау бақытты болу, мынау көңілсіз болу. Sad. He is sad. Ол көңілсіз бе деген сұрақты қою үшін is he sad дейміз. Ол көңілсіз бе? They are ill. Олар ауырып жатыр. They are ill. Олар ауырып жатыр. Олар ауырып жатқан жоқ. They are not ill. Олар ауырып жатқан жоқ. They are not ill. Олар ауырып жатыр ма? Are they ill? Олар ауырып жатыр ма? Тек қана сіздер үшін қайталау сабағы. Қазірге осы, енді осы to be формасымен, немесе have етістігімен тағы бір сұрақтың түрін сіздерге менің Англиядан үш жыл бойы оқып келген жиенім Назерке түсіндіріп береді. Ол мынандай сұрақтар. Мысалы үшін, ода үй бар, солай емес пе? Олар ауырып жатыр, солай емес пе? Деген мағынадағы сұрақтар.